біріншіден біздің мекемеміздің атқаратын қызметі қатты қалдықтарды шығару, жиналып тұрған қатты қалдықты шығару. Яғни контейнердегіні, контейнер салынған қатты қалдықты шығарумен айналысамыз. Оны полигонға апарып жинаймыз. Атқаратын қызметіміз осы. Енді күні бүгінге осындай жағдайға келген себебіміз полигонды қоршауы жоқтықтан, осыдан 15-ші жылы сенімді басқарымға берілген 3 жыл мерзімге берілер алдында жаңағы қоршап береміз деген поселковый акимат. Қоршап берем деді, сол кезде қоршалмастан қалды. Сондықтан жаңағыдай полигонның жағдайы өзіміз түсіргендей болып жатыр. 15-ші жылы техникалар, сенімді басқарымға техника берілді. Погрузчик, самосвал КамАЗ. Біз сол техника арқылы күзгі мезгілде, көктем мезгілде полигонымыз айналасын жинақтап жұмысын жасалды. Алайда осы 2018-дің майында біту керек, бір айында сол мерзімнен бұрын февральда кейін қарай тапсыруға мәжбүрлеген жоқ, кейін қарай тапсырып тастадық. Неге үшін? Тапсыр дегеннен кейін. Кім, не үшін? Енді оны әкімшілік өзі не білетін шығар еді? Жоқ, енді әкімшілік әлде басқа мекеме бергісі келді ма, ана екінші құрылып жатқан не үшін алды деген? Енді солай болар енді. Менің жұмысыма не қанағаттанбағаннан кейін. Енді қазіргі таңда енді полигонның жағдайы сол техникам болмағаны жинай алмай қалдық. Біріншіден екіншіден қоршау жоқ. Сондықтан осындай осының салдарынан сондай шашылып жатыр. Тазалық жайы қанағаттандырып отыр ма өзім? Тазалыққа өзім жүріп, біз өз басымыз үлгере алмаймыз. Біріншіден екінші халықтан түсетін жаңағыдай магазиндер ішінара негізі отырмай, договорға келісімшартқа отырмай отырған магазиндер де бар. Солардың сондай салдарынан ақша жағы түгел қамтуға жетпейді. Негізі енді осы мекеме сияқты неге субсидия қаралса дейміз негізі. Субсидиясыз өзін өзі жаппайды істеп жатқан жұмысымыз. Бірақ енді күйбеңшілік енді бұл жұмысымыз тоқтап жатқанда үйреніп қалған жұмысымыз басқа жұмысқа кірісіп кетуде қазіргі таңда оңай емес. Осы жұмысты бастағаннан кейін до конца давать еткіміз келеді.